Солтүстік Қазақстан облысында бас бостандығынан айырылғандар кәсіби білім алып жұмыспен қамтылуда. Бүгінде жаза басып жаңылғандардың 98% екі қолға бір күрек тапқан. Тақырыпты әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Бір тәулікте 20-дан аса фартук тігеміз. Заказ болады 300-ге дейін заказ бір айға. Әсел Мәркен жаңылып жаза басқан жандардың бірі. Ол 11 жылға бас бостандығынан айырылған. Тігіншілікке икемі бір азаматша темір тордағы өмірін текке өткізбеге тырысады. Тіпті болашақта өз кәсібімді ашсам дейді. Қандай болса да өмір ағымынан қалыспай жұмыс істеп жүрміз. Жалақымыз жақсы. 29 мыңнан аса 50-ге дейін барады. Үйге жібереміз. Өтемақымызды сот үкімі бойынша өтемақымыны 50%-дан төлеп отырамыз ай сайын. Вот это двухметровки помидоры. Неограниченный рост помидоров. Тюмекемесінде жаңа кәсіппен келгендердің бірі Алесия Русак. Қаңтар айынан баста бұл көкөніс өсірумен айналысады. Жарты жылдың ішінде шағын ғана жылыжайдан жарты тоннаға жуық өнім жинапты. Просто каждую профессию надо любить. Өз жұмысыңа жауапты болсаң, міндетті түрде оның жемісін көресің. Мұна өсімдіктерін барлығы ерекше күтімді қажет етеді. Қажырлы еңбектің арқасында қысы жазы жақсы өнім алудамыз. Енді осы жерде тағы екі жылыжай салынады деген жоспар бар. Бүгінде теміртордың ар жағынан 6 кәсіпкер өз өндіріс ошағын ашқан. Олардың қатарында тіпті қоян шаруашылығына ден қойғандары да бар. Биылдан бастап әйелдер колониясында қояндар да өсіріле басты. Тақпан айында олардың 5-еуін әкелген екен. Қазір бұлардың саны 60-тан асқан. Солтүстік Қазақстан облысында 5 сөту мекемесі бар. Оларда 645 адам жазасын өтейді. Бүгінде шалыс басқандардың 98% екі қолға күрек тапқан. Здесь мы сразу... Осында білім алып, білікті маман болып шыққандарды кәсіпкерлердің бірі тұрақты жұмысқа қабылдайды. Бостандыққа шыққан кезде тіпті жатақханамен де қамтамасыз етеді. Сондықтан жазасын өтеушілердің көбі өздерін жақсы жағынан көрсетуге тырысуда. Жазасын өтеушілерді белгілі бір кәсіпке бейімдеудің маңызы зор. Себебі темір тордан босап шыққандардың еңбек нарығында өз орнын табуға септігін тигізері сөзсіз. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24.